Раушан, қош келдіңіз, құтты болсын. Рахмет. Шашуыңызды шашып тағы да бара жатармыз, бірақ біз барып дәм таттық. Ұнап жатыр, өте дәмді, мынау бидай ризоттосы әсіресе ұнады. Сол үшін де бүгін көрермендерімізге дайындап берген Қалап Нариманмен бірге шақырып тұрмыз сізді. Құрметті көрермен, Раушан Құдайберген біздің студиямызда бүгін өміріндегі бірінші сұхбатын берді. Сондықтан кішкене толқып тұрған жасы небәрі 22 жаста кәсіпке араласып жатқан қазақтың қызына бір қолдау көрсетіп қояйық, иә? Өте қуаныштымыз, шыны керек. Димаш ол бөлек әңгіме. Бірақ сіз қалай дегенде де Димаштың қарындасы емес, сіз Раушан, осы кәсіпке кіріскен бөлек тұлғасыз, иә? Осы ниет мен қателеспесем сізден пайда болды, дұрыс па? Бұл жалпы идея біздің ата-анамыздың тарапынан туған идея. Жағдайдың сәйкес болуына өз септігім тигізіп, қазір бас аяғында өзім жүрмін, бірақ негізгі бастамалар ата-анамыздың тарапынан. Әрине, енді үлкендері бас көз болады ғой бәрі. Міндетті түрде. Демек, мен қате естіп қаламын ғой, Раушан осы мейрамхананы ашқысы келді, осында ұлттық тағамдардың мейрамханасы болса екен деген ой болды деп естіген сияқты еді. Ортақ идея деп түсінейік. Түсінікті. Сіз өзіңіз аспаздық өнер, осы мейрамхана бизнесі ұнайды ма сізге? Қазіргі таңда әрине ұнап келе жатыр. Біріншіден бұл кәсіп жүргізу. Біз қазір таңда командамызда 30-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отырмыз. Әрине, екіншіден бұл бізде ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, бір қоғамда бір сүбелі үлесін тигізетіндей бір септігіміз болсын деп мақсат еттік. Соның ішінде әрине ұлттық идеологияны қалыптастыру. Жалпы осы идеядан туған, соның жетегі осы ресторанмен ұласты деп. Тамаша идея. Жалпы өзі соңғы 5 жылдықта елімізде әртүрлі стильде, әртүрлі бағытта, бірақ бәрін біріктіретін бір ұлттық идентикамыз, нақышымыз бар. Осындай ас үйлер көп, мейрамхана болсын, асхана болсын, кафе болсын, кофехана. Бірақ әйтеуір бәрінде бір кішкене ұюы бар, тарысы бар, бірдеңесі бар, қосып қояды, бірақ біз қуана-қуана бір жылы сезімнің соңынан жетегінен барамыз. Сіздердегі ерекшеліктер қандай осы мейрамханада? Ең алдымен біздің ресторан дизайнын айта кетсек болады. Біздің жалпы идеямыз 3 дәуірдің сабақтастығын көрсеткіміз келді, яғни біріншіден сақтар дәуірі, түркі дәуірі, және де қазақтың өзіміздің осы 3 уақыттың аралығын тоғыстырып бір қазақи нақышта бір оюлармен әшекейледік ресторанның ішін. Екіншіден әрине ол біздің байырғы заманнан қалыптасып келе жатқан бар ас мәзірімізді одан бетер жаңғырту. Тіпті тарихқа үңілетін болсақ, бізде 1000-нан астам қазақи тағамдарымыз, түрлі жауынгерлердің жасаған тастарда пісірген тағамдарын атап өтеді. Осы салада біраз зерттеу жұмыстар жасалды. Тіпті біздің мәзіріміздің жазылуын өзі 1 айдан астам уақытты талап етті. Оны жасаудың кезінде түрлі тіл мамандары, филологтар, міндетті түрде тарихшылар, үлкен ауқымды жұмыс болды деп айтсақ болады. Соны әдемі жеткізе білген мамандарға біріншіден алғыс. Екіншіден әрине біздің бас аспаз Нариман ағаның бастауымен осы мәзір құрастыру, жаңғырту басты мақсат болды. Қазіргі таңда бізде мәзірде 60-тан астам тағам түрлері бар. Алғашқы тізімге кірді. Ол әрине ай санап жаңғырып отырады. Себебі жаңа атап кеткендей 1000-нан астам түрлері бар. Оны халықтың барлығы біле бермейді. Халықтың сана сезімін байыту, ояту өте маңызды. Шын мәнінде, құрметті көрермендер, бұлай енді авторлық рецепт деген кезде, немесе ескі мәзірлерді, ескі тағамдарды жаңғырту деген кезде, бұл бір 2-3 сөз ғана. Шын мәнінде бұның астарында ол көп уақытқа созылған еңбек жатыр. Бір тағам қалағандай дәмді болып шығу үшін аспаз кем деген кезде 10-20 жаңағы талпыныс жасайды. Дәмді болып шыққанша бір іші ауырып қалмасын ешкімнің, бір ешкімге аллергия туғызбасын, дәмді болсын, ұнайтын болсын. Өйткені ол сол тағам үшін келуі мүмкін. Ал тарихи тағамдарды жаңғырту ол кәдімгідей еңбек деп ойлаймын. Сіздерде негізінен көрінеді жаңағы 3 дәуірдің бір үйлескендігі, кірген кезде бір
мұражайға барған сияқты боласың кішігірім. Мәзірді оқыған кезде мынаның бәрі біздің мәзірде бар ма деп ұзақ көрініп тұр кәдімгі еңбек бар екенін. Өзіңіз де біраз бірдеңені біліп қалған шығарсыз. Иә, әрине. Бұрын соңды естімеген тағамдарды білу біздің Нариман ағаның өзі қаншама ақпаратты білетіндігі таңғалдырды. Тамаша. Нариман, өзіңіз осындай асхана болса, осындай мейрамханада жұмыс істеу туралы арманыңыз болған шығар, иә? Көптен ойлап жүрген жоспарларыңыздағы тағамдар ма? Қанша бір мысалы осы күріш бидай ризотосын дайындауға неше рет талпыныс болды, сәтті шыққанша? Авторлық рецепт болды. Бір-екі рет шыққан жоқ, одан кейін. Уа, 2-ақ рет па? Қандай мықтысыз сіз. Қайда оқыдыңыз, айтыңызшы? Мен поварлыққа оқыдым. Колледжда осы Астанада. Түсіндік. Біздің кәдімгі технологиялық колледж. Қарамайсыздар ма, біздің Қазақстанда қандай мықты мамандар дайындалады, құрметті көрермендер. Жақсы, Раушан. Тамаша, енді бұйырса осы 60-қа жуық тағамды дәм тату үшін бір 60 рет келеді адамдар. Бұйырса. Жақсы, ал даяшылардың ағылшын тілін білу деңгейі қалай? Менің ойымша, мен бірден сол жаңалықты көрген кезде дерс келетін жер бопты ғой дедім. Әрине, біздің қызметкерлерді жұмысқа алуда біраз критерий қойылғаны рас. Ең алдымен біздің мемлекеттік тілімізді білу шарт болды. Жалпы қыздардың, жігіттердің танымдары қазақша болғанын қаладық. Екіншіден, әрине, шет тілдерін білгені бізге маңызды, себебі түрлі қонақтар келіп жатыр, шетелдік меймандар, соның ішінде Индонезиядан, Қытайдан, Америкадан қазіргі уақытқа шейін келді. Сондықтан бізге шетелдік тілдерді білу маңызды болды. Бізде қыздар кәріс тілін біледі, Қытай тілін біледі, ағылшын, өзбек тілдерін фанаты көп жерлер ғой. Иә, жетіп біледі. Әрине, мақтанып айтатын ақпарат. Екіншіден, әрине, ақжарқын болуға жетсе, қонақтарды қарсы алу кезінде басты критериялардың бірі деп санаймын. Жалпы Димаштың өзі осы дайдидаудың ас мәзірінен қай тағамдарды жақсы көреді? Бізге қызық қой енді. Иә, әрине, ол кісіден жағымсыз пікір есту өте қиын. Үнемі жақсы сөз айтып жүреді. Өте адамның көңіліне қарап келтіреді, бірақ әрине ұнамаған тұстарын міндетті. Басқаша сұрайын, келген кезде бірінші қандай тағамға тапсырыс берді? Ең бірінші берген тағамы ол бізде Ұлытау деген тағамды берді. Ол бізде қазының бөлігінен жасалған стейк, кәдімгі қақталып жасалған, қасында бізде құрттан жасалған мусс беріледі. Одан бөлек оған ұнайтын тағы бір тағам, ол ертоқым тағамы, қасында картофельді гратен, және де қойдың қабырғаларынан қақталып пісірілетін тағам түрі. Жалпы Ұлытау, сосын екіншісі ертоқым. Тағы да негізі көп тамақтар ұнайды оған. Құрметті көрермендер, болды, бітті. Дайдидауға барамыз, Ұлытау сұраймыз, ертоқымды сұраймыз, жейміз, Димашты белгілейміз, күшті екен, талғамын күшті екен деп жазып қоямыз. Қолдау деген осы менің ойымша, мен өзім барып соны жеңдеріп кетті. Өйткені, сіз дайын қылдыңыз ба? Не деген жылдамдық жүріңіз, Раушан, барайық. Нариман аспаз бәрін дайында. Бидай ризоттосы. Көрермендерімізге көрсеттік. Вау, қандай әдемі. Жаңа сіз жұмыртқаны бетіне қойып қойған кезде құстың ұясы сияқты болып тұрған үшін. Көрсетейік, жақынырақ біздің режиссерларымызға өтініш. Бар болғаны 8-9 минутта дайын болды. Рахмет сізге. Бір сұрақ сізге, Нариман. Осы дайдидау ашылғалы бір айдан асып кетті, тамақ ұнамай қалды деп аспазға реніш білдірген тұтынушы болды ма? Ондай болған жоқ, бірақ енді адамдар әртүрлі болады ғой. Әрине. Ондай әлі болған жоқ. Былай тәрелке босамай қалса уайымдап қаласыз ба? Иә, әрине. Қандай? Ондай кезде не істейсіз? Кішкене көңіл күйім түсіп кетеді. Мен естігенім аспаздардан тәрелке босамай қалған тағамдарын шетінен өзден өтіп көріп не болды деп. Жоқ, ондай жоқ. Негізі біздер біріншіден дайындағанда дәмін көреміз. Енді осы 60-қа жуық тағам бар. Басым көпшілігі, бәрі деп айтар едім, авторлық
Өйткені бұрын ешқандай мейрамхананың ас мәзірінен оларды көрмедік. Демек, оның аспаздар тобында неше адам бар командада? 20 шақты аспаздар бар бізде. Соның барлығын, сол 20 аспаз өздеріңіз құрасыз? Иә, бәрін үйретіп, енді талпынып, бәріміз жасап жатырмыз. Ең бастысы, құрметті көрермендер, енді қарапайымдылыққа салынып тұр біздің қонақтарымыз шын мәнінде. Енді мақтау деп ойламасаңыздар екен, бірақ бұл жерде кәдімгідей эксклюзивті дүниелер өте көп. Маған тағамдарды ашық отта дайындайды деген ақпарат ұнады. Мен әрине ас үйге барып көрген жоқпын, бірақ қазақ бәрібір де ашық отта пісірген ғой тамақты. Бұл принцип, кәдімгі қағида бар, бүкіл тағам ашық отта пісірген. Иә, әрине бізде қақтап пісіреміз, әрбір технологиялар бар. Современный технология дейді ғой, оны да қолданамыз. Тамаша, рахмет сіздерге. Жап-жас ұлттық біздің нақышымызды, ұлттық ас үйімізді, асханамызды дәріптеп жүргендеріңізге дами беріңіздер. Алғыс айтып, қарны тойып, риза болып кететін келушілеріңіз көп болсын. Қазақтың қарны тоқ болсын. Құрметті көрермендер, ұлттық нақыштағы дүниелеріміз көбейе берсін. Содан қуат ала берейік. Біздің студиямызда Дайдидау мейрамханасының жетекшісі Раушан Құдайберген және Нарима болды. Ал бізде аздаған үзіліс, содан кейін хабар жалғасады.